Биыл Астанада жаңа жыл мерекесін атап өту үшін бюджеттен 300 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінеді. Бұл қаржы қаланы безендіру мен түрлі отшашулар сырғанақтардан бөлек қайда жұмсалады? Және бір отбасына жаңа жылдық дастархан жаю үшін азық-түлікке қанша ақша кетеді? Бүгінгі тексеру осыған арналады. Армысыздар. Енді биылғы жаңа жылға қанша қаражат бюджеттен қарастырылды? Биылғы жылы бюджеттен қаражат 89 миллион бюджетке қаражат бөлінді. Яғни бұл 89 миллион тек қана безендіруге емес. Мысалы, біздің мердігер ұйымдар осы жаңа жұмыстар, қалпына келтіру жұмыстарын жүргізе және мұз айдынын тазалау, техниканы жалға алуға сол бюджет қарастырылады. Қандай жаңағы техника дедіңіз, одан бөлек тағы? Қалпына келтіру жұмыстары мысалы айтқанда. Нені қалыпқа келтіреді? Мысалы техникалық нелер болады, үзіліп қалады, шамдар қосылмай қалады, сондай осындай жұмыстар жүргізіледі. Тек соған 89 миллион бөлініп отыр ма? Иә, безендіру. Безендіру болады. Иә, безендіру жұмыстарына және басқа мұз құю жұмыстары, яғни төбешіктер, мұз төбешіктерін қалпына келтіру. Мысалы, сырғанағанда бәрібір тозады ғой мұз. Қанша көшені безендірдіңіздер? Осы аудан бойынша біз Республика даңғылын безендірдік, Сарыарқа ауданын безендірдік, және де Әсен сауда үйінде шыршалар орнатылды, ол безендірілді көше бойындағы. Сосын Абай көшесі даңғылында, содан кейін Сарыарқа. Жалпы қанша көше? 5 көше. Енді былтырғы пайдаланылған заттарды, безендіру заттарын, шырша дейміз, басқа да осы заттарды пайдаланасыздар ма, әлде жаңадан сатып алдыңыздар ма? Жоқ, безендіру кезінде біз былтырғы инсталляциялар нелер барлығы қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп орнатылды. Міне, бұл Сарыарқа ауданындағы 89 миллион теңгенің ішіне кіретін мұз қалашығы, яғни 89 миллионның бір бөлігі осы қалашықта тұрғызу үшін жұмсалған. Қазір міне көріп тұрғандарыңыздай, мамандар жарық шамдарын, безендіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазір сөйлесіп көрейік. Не істеп жатыр сіздер? Біз лампочка құрып жатырмыз, свет құрып жатырмыз. Қанша пайызын бітірдіңіздер жұмыстың? Қандай жұмыстар жүріп жатыр? Құдай қаласа, бүгін бітеді уже. Светтерін құрып, бүгін жалғап бітіреміз, Құдай қаласа. Кешкенін түнімен болса да бітіреміз. Ал кеттік, 15 миллион теңгеге салынған сырғанақтан сырғанып көрейік. Қазір міне әзірше ашылмаған, бірақ мынандай сырғанауға арналған зат тауып алдық, көрейік сырғанап. Ең биігі осы екен. Ал нартәуекел, кеттік ал. Бірінші болып сырғанап көрейік. Бұл дұрыс. Негізі осында елка жасап, әдемі көрініп тұрғаны қаланың дұрыс қой. Ал енді Астанаға болады. Өйткені бүйірге туристер келеді жан жақтан. Азық-түлік бағасы күрт өседі. Сусын болсын, кез келген нәрсе қымбаттайды мерекенің алдында. Осындай шараны, қымбатшылықты болдырмас үшін қандай да бір шара қолданып, бір алдын алу жұмыстары жүргізілді ме әкімдік тарапынан? Иә, Сарыарқа ауданы құзыретті шегінде біз әлеуметтік азық-түлік тауарлары бойынша 19 не бар, олар бойынша аудан аралық үйдің жайындағы дүкендерді аралау жасадық. 15 пайыздық көтерме бойынша азық-түлікке болдырмау керек. Яғни осындай жағдайда 15 пайыздық асып кетсе, біз түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, олар бағасын түсіреді. Тек қана әлеуметтік азық-түлік тауарларына. Бір тексеріп жатсыздар ма? Күнделікті аптасына қанша рет тексеріске шығасыздар? Бір рет, аптасына бір рет шығамыз. Осы қазіргі күнге бастап 700-дай жуық магазиндер, дүкендер аралап шықтық. Енді таптыңыздар ма бір қымбаттаған? Сондай деректер тіркелді. Біз кәсіпкерлік басқармасына жібердік. Олар өзі құзырет шегінде шара қолданады. Қандай, не қымбаттатты? Қанша көлемде қымбаттатты жібергенде? Қандай тауарға? 10 қымбаттайды. Мысалы, 20% қымбаттап кетеді. Содан кейін анықталды ма бұндай? Ондайлар анықталды, қант. Қазір біз жаңа жылдық дастарханға қанша ақша кететінін тексеріп көрмекшіміз. Ол үшін біз қаладағы ең ірі
сауда орындарының біріне келдік. Менің мысалы отбасымда, біздің отбасымызда 4 адам бар. 4 адамға кететін азық түлікке кететін ақшаны санайтын боламыз. Кеттік пе, керім? Кеттік онда. Жұмыртқа аламыз. Жұмыртқа керек екен. Әрі қарай қайда барамыз? Колбаса. Мына жақта көп екен колбаса. Үйге азық түлік алып жатсыз ба? Yeah. Дастарханға? Кішкене қымбаттау мүмкін. Табу оңай емес. Базар бағасымен салыстырғанда қандай екен? Ну, қымбаттау. Бұл бұған дейін де осындай болып па еді баға, или мынау тура жаңа жыл қарсаңында солай ма? Жоқ. Было дешевле. Қанша пайызбен? Қанша пайызға шамамен өсті? Наверное, пайыз 30% өсті барлығына. Оны сіз қайдан білдіңіз? Енді күнделікті азық түлік аламыз, білеміз барлық бағаны қай жерде. Қарап жүреміз, қай жерде арзан, қай жерде қымбат. Міне шамамен бір сағаттай уақыт жүріп алған азық түлігіміз міне мынандай. Қазір бағасын білу үшін кассаға барамыз. Кассадан нақты чек арқылы көретін боламыз. Міне қазір чекті шығарып жатыр. Міне қараңыздар, мына жерде жұмыртқа бар, сусын бар, көкөністер бар. Енді қажеттінің барлығын алған сияқтымыз, солай ғой. Соның барлығы не? Мінекей 4 адамға арналған дастарханға 27928 теңге кетті. Бұл қалай, көп пе, аз ба? Қазіргі таңда Астана қаласы бойынша полиция департаменті 67 орын белгіленді. Сол жерге рұқсатнама берілген. Берілген рұқсатнама сату орындары белгіленіп, соның ішінде контейнердің ішінде өзінің төтенше жағдай министрлігілерінің қадағалауында тұрады. Агенттіктер бар ішінде. Қалған мынау белгіленбеген орында сауда саттық жасайтын адамдарды қазір біз әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 196 бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартып жатырмыз. Ол қандай десеңіздер, мынау машинаның капотынан артқы багажын ашып сатып жатқан азаматтар. Сондай жалпы қанша анықтадыңыздар осындай деректерді? Заңсыз сату дерегі. Қазіргі таңда 1000-нан астам пиротехникалық өнім тәркіленді полиция қызметкерлерімен. Сол 1000 дана ма әлде килограмм ба? 1000 дана. Қанша мынадай заңсыз сатып тұрған орындарды таптыңыздар? 20-ға жуық әкім жеке тұлға жауапкершілікке тартылды. 196 бабында көзделгендей 15 айлық көрсеткіш айыппұл салынады. Қазір екінші орынға барамыз. Міне бірінші орынды тексердік, барлығы заңды. Құжаттарының барлығы бар екен, рұқсат қағаздарының бәрін. Оны мына полиция өкілдері де және төтенше жағдай қызметкерлері де тексеріп шықты. Екіншісі қай жерде? Қай жерге барамыз? Сол жерге барайық, тексерейік барып. Екінші дүңгіршік осы базар бойынша міне мынау екен. Түрлі от шашулар сатады, басқасы бар, тексеріп көрейік. Не тексереміз бірінші? Біз менде профилактика тексеріс полиция жағынан. Сіз профилактика не жүргіземіз қазір? Не түсіндіреміз? Мынау кісіге түсіндіреміз осындай памятканы мына жерге қолдап қою керек және орнатып қою керек және де келген адамдарға тоже инструкциясын қарату керек, түсіндіру керек, қандай от шашу құралымен қалай қолдану керек, қандай ара қашықтық болу керек, сол жөнінде үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз. Кім қадағалайды оны? Жасап жатыр ма, жасап жатқан жоқ па, оны қайдан білеміз? Адамдардың өздері қадағалайды, өздерінің жаңағы өмірі, өздерінің мүлігі өздері қарау керек ол сонда. Жоқ, дұрыс қой, енді бірақ оны біз қайдан білеміз? Ол кісілер соны түсіндіріп жатыр ма, түсіндіріп жатқан жоқ па? Ертең жарақат алатындар көбейеді ғой, балалар көбейеді. Сол себептен қазір осындай памяткаларды осы жерге орнатып кетеміз. Рұқсат қағазыңызды көрейік, тексеріп. Ол жерде не көрсетіледі рұқсат қағазда? Рұқсат қағазда орындары, сатылатын орын. Мына қала бойынша қанша ол? Мына қала бойынша ғой. Әр не ғой, бөлек компаниялар ғой өздері. Шетнияз ИК дейтін компанияның оның 10 точкасы бар. Берілген күні 20-сы 12-сі 2022, рұқсат 02-01-2023-ке дейін.